Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев алғаш рет Қазақстан халқына жолдауын жариялайды. Президент өзінің сайлауалды бағдарламасын жүзеге асырудың нақты қадамдарын көрсетпек. Жолдау парламент палаталарының бірлескен отырысы барысында жасалмақ. Дәл қазір парламент қабырғасында біздің тілшілерімізді жүр. Әріптесім Жасын Біркенов бізбен дәл қазір тікелей байланыста. Жасын, қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Рахмет, Жансая, қайырлы күн. Міне, сонымен қос палатаның бірлескен отырысы дәл бір-екі секунд бұрын ғана басталды. Дәл қазір міне мәжіліс спикері Нұрлан Нығматулинді депутаттарының барлығын тіркелуді өтінді. Байқап тұрғанымыздай, бұл бірлескен отырысқа мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев та қатысып жатыр. Сонымен бүгін Қазақстан президенті өзінің алғашқы халыққа жолдауын жариялайтын болады, осылай деп күтіп жатыр. Бұл отырыс алдында біз бірнеше депутаттармен тілдесіп үлгердік. Олардың айтуына қарағанда, бүгін мемлекет басшысы мынау педофилия, тағы да зорлық-зомбылық, есірткі саудасы секілді аса ауыр қылмыстарға да жасағаны үшін жазаны қатаңдату туралы ұсыныстар жасау керек. Осыған байланысты осы сессияда бірнеше заңдар өзгеруі мүмкін, я болмаса жаңа заңдар қабылдануы мүмкін. Міне, парламент биыл осы орайда жұмыстарын атқарады. Сондай-ақ айтылу керек, депутаттардың алдында тағы да бір үлкен міндет тұр. Бұл мынау педагог мәртебесі туралы заң. Осы заңды үкімет осы қыркүйек айында парламенттің қарауына енгізуі тиіс. Міне, осы секілді мәселелер бүгін көтеріледі деп күтіліп отыр. Бірер сәттен соң Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев та өзінің сөзін сөйлейтін болады. Сондықтан біз де күтеміз. Алдағы сағаттарда міндетті түрде тікелей эфирге қосылып, осында көтерілген мәселелер туралы кеңірек тарқатып айтып беремін. Жансая. Рахмет, Жасын. Олай болса, алдағы сағаттарда өздеріңізден тың ақпарат күтетін боламыз. Бізбен байланыста болыңыз. Дәл қазір бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Жасын Біркенов.